Сәлем достар, сіздермен шоуда KZ Подгорицаға келдік. Жалпы біз Монтенегроға келдік. Астанадан Подгорицаға ұшып келдік. Мына жаққа келмес бұрын біз осы елде көлікті жалға алатынымызды шештік. Almaty 11:25 KC 636. We will be here 10 o'clock. Okay, 10 o'clock. 14th September at 10 o'clock we will be here. Yeah. And where do we need to leave the car? When where we will bring it there, yes? Okay. And come back here and tell you, yeah? Okay. Okay. Сәлем, Монтенегроға қош келдіңіз. Рахмет. Біз өзімізше бірінші рет машинаны арендаға алып жатырмыз. Негізі алдында Қазақстанда сайт бойынша қарадық. Бірақ как-то это бағасы арзан болды. Депозиттердің бағасы қымбат болғандықтан алған жоқпыз. Сол жерде депозиттің бағасы 1200 евро, 700 евродан бастап сол кете береді. Сондықтан осы жерге келіп машинаны арендаға алуды шештік. Енді бірінші міне жаңа барып 3 күнге 160 евро төлеп. Мынау емес пе? Жоқ, ол емес, е? Сондай ма? 160 евро төлеп, депозит 200 евро бердік. Сөйтіп мінекей машинамыз автомат емес, бірақ механика, иә. Программа болды. Бір жыл ғана болған машинаға дейді. Бір жыл болды ма, болмады ма? Бензин толық. Сосын тапсырған кезде де бензинін толтырып беруіміз керек. Қазір бірінші тексеріп аламыз машинаны, одан кейін кете береміз. Мәссі, қызыл машина ма? Қалай жүрміз? Ұяқпен? Еркек басымен. Now it's 4, you return 4. If you make damage, you must call police and bring me police support. Police number 122. And your participation, if you make damage, is your deposit. Yeah, I understand. Okay. Before you, look. Если будет какое-то ДТП, нужно звонить на номер 122, жиырма екіге звондау керек. ДТП болса, оны бірінші бізге несін дефектісін айтып жатыр. Барлығын көріп, пометка жазып алып жатырмыз. Сырған жерлерін көрсетіп. Негізі бұлай қатты көріне бермейді. Издалека незаметно, неприметно. Но біздің міндетіміз осының барлығын көріп алу. Өйткені ертең тапсырған кезде олар барлығын тексеріп алады. You have 5 minutes free from now. Exit there. 5 minutes? Yes, exit there. Exit there. When you return, entry there. Take parking ticket, park anywhere, go to office. Now, exit there, you have 5 minutes free from now. You can stop and start button here. Only 5 minutes is free? Yes. If you No. pass 5 minutes, pay €1 for 1 hour. Lights is automatically, don't touch, and have document in Glowbox. Yeah. Thank you very much, Mr. Give me your signature. Парковка 1 сағаты 1 евро екен. Қымбат емес. 480 теңге. Біздің астаналықтарға үйрену керек. Астаналық алматылықтар. Thank you very much. Thank you, goodbye. Ал кеттік па? Зачем мне солнце, Монако, не нужна мне луна с антропен. Машинам кірген. Жапшайсыз екен. Погазин давай машинам кірген. Түсінбей қалған машинам кірген. Кіртіғайды деп сұрап жатыр. Қалай? Механика екен ғой. Не? Оталмай атынсың?
Менде бірінші рет жаңа айтып өттім. Шетелде машинаны жалға алдым. Dacia деген машина. Dacia. Dacia. Renault ғой мынау по сути. Күшті по идее. Примерно объемы 1.6 ма, 1.4 мына машинаның. Жаңа бізге машинаны арендаға берген әйел ол әйел адам ғой енді объем білмейді. Примерно по ощущениям 1.4, 1.6. Навигационный системасы бар, мынау маған мынау айтқаны, мынау ограничение 80. Қаланың ішінде де 80 болып тұр. Ішінде енді бұлай ауыз толтырып айтатындай ештеңе жоқ. Дисплей үлкен, кішкентай емес. Мына жерде міне мата. Так, кондиционер бар. Одан кейін USB зарядка, мінеки прикуриватель дейміз, ол да бар. Автозаводы бар бұл машинаның. Механическая коробка передач. 6-ступенчатая, 7-я задняя. Артында да орны баршылық. Смело сиясын. Және де багажник көрсетемін сізге. Багажник кішкентай. Средний сумка дорожный. Бір рюкзак, янда кішкентай орын қалды. Багажник кішкентай енді, бірақ бұл осы қалада, Европада көбі осындай машиналармен жүреді. Бәрі кішкентай. Объемдарының 1 литр болады көбіне. Бұл машинада мені бірінші таң қалдырғаны, менің автокөлігім Sorento 2022 жылғы, бірақ менде ондай функция жоқ. Қараңыздаршы, кәнеке артқа қарай жүр, мінеки машинадан бір 5 метр жерге кетеміз. Машина өзі жабылып қалды. Машинаны жабудың қажеті жоқ, міне тағы жақындасам өзі ашылады. Өте ыңғайлы, кілт просто қалыпта жата береді. Бізде көбінесе сондай ғой, просто жақындап, басқаннан кейін ашылады да машина. Бұларда бұлай ашыла береді. Тағы да бір ыңғайлысы, бұл машинаның жол кептелісінде тұрған кезде машина өз бетінше өзі өшіп қалады. Сцепленияны басқан кезде қайтадан нот алып, біріншіге қоясын, жүре бересің. Бұл бензинді үнемдеу үшін жасалынған. Демек біздің машинамыз бензинмен жүретін автокөлік. Машинамен подъемда тоқтап тұрған кезде өзінің бір тормоз ұстап тұрады сол машинаны. Одан кейін ручникті түсірген кезде бірден доңғалақтары босап кетпейді. Әлі бір 2-3 секундтай машина тормозда тұрған сияқты болып тұрады. Одан кейін жүре берсеңдер болады. Бұл автокөлікпен біз осы Монтенегрода 3 күн болдық. 3 күн ішінде 300-400 шақырымдай жүрдік. Бірақ бактың 2-ақ делениясы кетті. Бензин өте аз жейді екен. Бұл автокөлік өте ыңғайлы. Ең қызығы бұл бағасы. 3 күнге бұл машинаны жалға алуымыз 76 000 теңгеге шықты. Және де 200 евро картамен алды. Оны бізге бір аптада қайтарады деді. Бұл елде автокөлікті жүргізу үшін жақсы тәжірибе керек. Себебі жолдары серпантин, бұрылыстары өте көп. Мінеке осы жерден қарасаңыздар болады, қараңыздар. Біз қазір тауда тұрмыз. Подгорицаға бару үшін мінеке біз осындай тауға шығып жатырмыз. Жалпы біздің болған қаламыз ана жер. Біз қонған, біз жүрген жер қала анау. Жылдамдыққа қарап жүрген дұрыс. Мына машинада навигатор бар, сол навигатормен біз жүрдік. Навигаторда енді осы нақты жолда қандай жылдамдықпен жүру керек екенін көрсетілген. Камералар жоқтың қасы өте аз, бірақ анда-санда полицейлерді кездестіруге болады. Заң бұзбасаңыздар, олар да Қазақстандағыдай жайдан жай тоқтата бермейді. Қорытындылай келе, Подгорицаға келсеңіздер, Черногорияға келсеңіздер, машинаны қорқпай ала беріңіздер. Ең бастысы тәжірибелеріңіз жақсы болу керектігін ұмытпаңыздар, достар. Қайда жүрсеңіздер де, қайда барсаңыздар да, жолдарыңыз болып аман жүріңіздер. Сіздермен бірге болған Шолуда KZ. Назарларыңызға рахмет. Біздің каналымыз әрмен қарай өсу үшін сіздердің қолдауларыңыз қажет. Ол үшін каналымызға тіркеліп, лайк, комментарий жазуды ұмытпаңыздар. Көп рахмет.